Әр атқан таңның өз несібесі мен шапағаты бар демекші, әр атқан таңыңыз берекелі және жақсылыққа толы болсын. Күнтізбеде 2-ші маусым, жаз мезгілінің 2-ші күні, апта күні сейсенбі. Доброе утро! Сегодня 2 июня, вторник. Это утро обязательно должно пройти прекрасно, если вы его начинаете вместе с нами. Алина, білесің бе, менің ойыма бір өлең келіп тұр, бірақ оның атауын білмеймін. А то он не смеет сюрреал мэджетом. Да, я же известный шизам. Ол өлем былай басылады. Там, там, тара, там, тара. Что-то знакомое, прям очень близко. Там, там, там. Это запах клубники. Я. А то құлпынай, я? Да. Құлпынай демекші, айтпақшы, құлпынай қазіргі уақытта қызарып, сатылымға шыққан кезе. Құлпынай негізі адам ағзасына жетіспей жатқан дәрумендердің орын толтырады екен. Да, ты прав. Клубника не только очень полезная ягода, а также очень вкусная. А больше о ней мы узнаем в нашем следующем сюжете. Құлпынай жарық сүйгіш өсімдік. Жидегі қызыл түсті хош иісті болып келеді. Сұрпына қарай ерте көктемде, жазда, күзде жеміс береді. Құлпынай дәрумендерге өте бай. Құрамында ағзаға аса пайдалы С дәрумені көп. Оның құрамында темір, магний, калий, кальций, цинк, марганец, фосфор, кремний, мыс пен йод та бар. Қыс бойы дәрумен жетіспей әлсіреп шығатын ағзаға аса пайдалы. Құрамында көміртектер қан құрамындағы қантты көтермейтіндіктен сахар диабетіне шалдық адамдарға жеуге рұқсат берілген. Жуырда құлпынайдың рак клеткаларының өсуін баяулататындығы анықталды. Құлпынайдың пайдалары мынада. Дәрумен жетіспеушілікке өте пайдалы. Ағзаны тазартып, зәрді және терді айдайды. Құрамындағы антиоксиданттар қартаю процесін тежейді. Иммунитетті күшейтіп, қаназдыққа көмектеседі. Ғалымдардың айтуы бойынша, құлпынайдың жеу нормасы күніне 500 граммнан аспауы тиіс. Ағзаны қоректендіру үшін осы қалып жеткілікті. Басқалай болғанда, ішек жолдарының құртылуына ал жақсы жуылмаған жағдайда бүйректе құм жиналуына себеп болуы мүмкін. Жөтел және өкпе аурулары кезінде құлпынайдың жапырақтарын қайнатып ішсе, тез арада жазылып кетуге болады. Құлпынайды десерт ретінде жейді. Құлпынайдың пайдасын арттыру және организмге сіңімдірек болу үшін қаймақпен немесе кілегеймен жеу керек. Құлпынайдан шырын, тосап, джем жасайды. Хош иісі үшін парфюмерияда қолданылады. Құлпынайдың беткі қабатында түрлі дақтар болмауы керек. Бұл құлпынайды өсіргенде химиялық заттар қолданғандығын көрсетеді. Құлпынайдың ашық қызыл немесе қаны қызыл түрлерін кездестіруге болады. Бұл құлпынайдың өскен жеріне, түріне байланысты болып, әр қайсының өзіндік дәмі және ерекшеліктері болады. Сапалы жидектердің табиғи жағымды иісі болады. Иісі байқалмайтын жидектердің химия көмегімен өскендігі белгілі. Дождались, наконец-то, со вчерашнего дня открылись все торговые центры и торговые дома, а также кафе, бары, рестораны и частные бани. Я, құрметті қала тұрғындары мен қонақтарының құлағына алтын сырға. Бірінші маусымнан бастап, бүкіл қала, бүкіл ел бойынша сауда үйлерінің есігі айқара ашылған болатын. 30 мая вышло новое постановление главного санитарного врача Западно-Казахстанской области, согласно которому с 1 июня могут возобновить свою работу рестораны, бары, кафе, столовые. Одновременно в заведении могут находиться не более 30 человек с соблюдением санитарно-эпидемиологических требований и противоэпидемических мероприятий. Запрещается образование очередей более 5 человек с соблюдением расстояния между ними не менее 1 метра. Между столами должно быть расстояние не менее 2 метров. За одним столом могут сидеть не более 4 человек. Заведением разрешено работать с 10 до 10 часов вечера. Кроме этого, с 1 июня возобновляют свою работу торговые объекты площадью свыше 2000 квадратных метров. В торговых центрах и торговых домах должны соблюдаться все санитарно-эпидемиологические требования и противоэпидемические мероприятия. Должно быть в наличии достаточное количество средств индивидуальности, защиты, маски, перчатки, наличие санитайзеров, антисептиков, проведение дезинфекции помещений и проветривания, не допускать образования очередей более 5 человек с соблюдением расстояния между ними не менее 1 метра, проводить дистанционную термометрию, уходы на всех объектах для постоянного мониторинга состояния посетителей, максимально обеспечить условия для безналичного расчета за произведенные полученные услуги. Крупным торговым центрам разрешено работать с
10 часов до 8 часов вечера. Также с 1 июня открылись сауны и частные бани, за исключением общественных бань. Им разрешено работать с 10 до 10 вечера. Кинотеатры, детские и другие развлекательные центры, объекты общественного питания, столовые, фудкорты, расположенные на территории торговых объектов, пока открываться не будут. А дальше любимая рубрика Еркебулана «Гороскоп». Тек она менікі емес, сенде сүйікті айдарын. Я бы так не сказала, ну ладно. Ендеше сөз салғыласпай, келесі айдарымызға кезек берейік. Бүгінгі күнді жоспарлауда жұлдыз жорамалдың пайдасы зор. Ендеше келесі айдар жұлдыз жорамал айдар. Тоқта. Бүгін арманыңыз орындалады. Жұлдыздар сізден тек оптимизм мен табандылықты талап етеді. Майда шүйде дүниелерге де назар аударыңыз. Өте сақ болыңыз. Ақшаңызға мұқият болыңыз. Жеке өміріңізге тосын сый күтіп тұр. Торпақ. Бұл күн нағыз романтикалық оқиғалар жүзеге асатын уақыт. Жұмыс пен оқуды шетке сырып, бар уақытыңызды сүйіктіңізге арнайсыз. Алайда сезімге қатты берілудің қажеті жоқ. Себебі жұмыста қиын кезеңді бастан өткересіз. Әбден шаршап, жұмыс істеу қабілетіңіз төмендейді. Мұның барлығы мансабыңызға кері әсерін тигізеді. Егіздер. Бүгін жұлдыздар достарыңызбен кездесетініңізге уәде береді. Жұмыс оқу екінші орынға ығысып, бар назарыңыз жеке өміріңізде болады. Алайда бұл жұмыс немесе оқу істеу қабілетіңізді төмендетеді. Сол себепті көп уақытыңызды жұмысқа оқуға арнауға тырысыңыз. Шаян. Бүгін көп нәрсеге қол жеткізеді. Іскерлік кездесулерге ойланбастан баруға болады. Берген уәделеріңізді де толықтай орындайсыз. Жоспарыңыз жүзеге асады. Жақын күндердің бірінде достарыңыз көмек сұрауы мүмкін. Кешке болашағыңызға көп өзгеріс енгізетін қызықты адамдармен танысасыз. Арстан. Болашағыңыз үшін маңызы зор, маңызды шешім қабылдауыңызға тура келеді. Сізге жауапкершілікті талап ететін жалақысы көп ұсыныс түседі. Мүмкіндікті жіберіп алмаңыз. Сүйгеніңізден сыйлық аласыз. Бекеш. Беделді адамдардың назарына ілігесіз. Айналаңыздағылардың көзайымына айналасыз. Мақсатыңызға жетуге достарыңыз көмектеседі. Сүйіктіңізбен романтикалық кеш өткізесіз. Таразы. Сезімталдылығыңыз төмендейді. Достарыңызбен шаншалдасуыңыз да ғажап емес. Айналаңыздағылар тақырға отырғызып кетуі мүмкін болғандықтан ақша мәселесіне сақ болыңыз. Жақсы көретін адамдарыңызбен еліміздің басқа қаласына немесе ауылға барып қайтыңыз. Саршаян. Қара жұмыспен ой еңбегіне дайын болыңыз. Сіздің алдыңызда екі таңдау бар. Уақыттың көп бөлігін отбасыңызға, сүйіктіңізге арнап, оларға көңіл бөлу немесе қосымша табыс көзін табу. Достарыңыздың ақпараттың жетіспеушілігіне байланысты қиындықтар туындауы мүмкін. Біліктілікті арттыратын курстарға қатысып, әріптестеріңізбен көбірек сырласыңыз. Мерген. Аталған белгі иелерінің жолы болады. Үлкендердің берген тапсырманы мінсіз орындап достарыңызға көмектесесіз. Көптен бері ойға алғаныңызды жүзеге асырасыз. Эксперимент жасап, достарыңызға сенім артудан қорықпаңыз. Тәуешкі. Жұлдыздар күннің өте жақсы өтетіндігін айтады. Үй шаруасына көңіл бөлгеніңіз дұрыс. Әйтпесе, демалыс күндері жағдайыңыз қиындайды. Қаржы мәселесінде қиындықтар туындайтындықтан көп ақша жұмсамауға тырысыңыз. Суғойғыш. Жеке өміріңізде тұрақтылық орнайды. Жаңа адаммен танысып, туысқандарыңызбен қарым-қатынасыңыз жақсарады. Кей достарыңызбен сыйыңыз жараспай ренжісесіз. Балықтар. Өмірде қиындық пен қуаныш алмасып келеді. Тек бақыттың құшағында жүру мүмкін емес. Алайда қиындықты күле отырып қабылдауға қауқарыңыз жетеді. Маусым айынан бастап, балалар самолетпен курортты қалаларға тегін жүретін болады. Да, эта программа действует для детей от 2 до 14 лет. Толығырақ келесі бейнеүзікте. В Казахстане с целью продвижения отдыха на отечественных курортах разработан проект Kids Go Free – субсидирование авиаперелетов детей на период каникул. Данная программа будет распространяться на детей в возрасте от 2 до 14 лет, включительно, только в составе приобретенного туристического продукта. Одним из условий является то, что семья будет отдыхать на курорте не менее 5 дней 4 ночей. Согласно правилам программы, с одним из родителей, как и закона представителям ребенка,
ребенка или с близким родственником родителя по нотариально заверенной доверенности может лететь не более 2 детей. Что касается многодетных семей, в рамках программы Kids Go Free по одному турпродукту могут путешествовать 5 или более детей из одной семьи в возрасте от 2 до 14 лет включительно. В течение первого года на субсидирование детских авиабилетов планируется выделить около 150 миллионов тенге. Планируется перевести более 5000 детей. Ожидается, что количество юных авиапассажиров будет увеличено до 100 тысяч в год. Это позволит сделать отдых казахстанцев доступнее почти на треть. Данная инициатива также поддержит экономику страны. По подсчетам, 1 тенге вложенных субсидий вернет в экономику Казахстана в среднем 4 тенге. И еще одна прекрасная новость. В нашей области наконец-то сняли все блокпосты. Я, Алина, дұрыс айтасың, бірінші маусымнан бастап, бүкіл Қазақстан бойынша блокбекеттер алынған болатын. Бірақ Батыс Қазақстан облысы бойынша Сырым ауданы, Тасқала және Жаңақала ауданында блокбекеттер өз жұмысын жалғастыра береді. Ал Ақсай қаласында блокбекет 5-ші маусымнан бастап ашылатын болады. Бірінші маусымнан бастап облыстар мен қалалар ашылды, блокбекеттер алынды. 2,5 ай бойы республика бойынша 400 блокбекет жұмыс істеген еді. Енді қазақстандықтар жеке көлігімен қалаған елді мекенге бара алады. Десе де әкімдіктер мен бас мемлекеттік санитарлық дәрігерлердің шешімімен коронавирус таралған ошақтарда аймақтық блокбекеттер сақталуы мүмкін. Енді қазақстандықтар автокөлікпен республиканың басқа аймақтарына еркін қатынай алады. 5-ші маусымнан бастап республика қалааралық автобустарды қайта іске қосуды жоспарлап отыр. Бұл ретте азаматтар санитарлық нормаларды сақтауды жалғастыруға тиіс. Шектеу шаралар жеңілдесе де, әр адамға жауапкершілік жүктеулі. Яғни карантиннен қажыған ағайынның одан тез арылуы да өзіне байланысты. А дальше мы вам покажем несколько простых и вкусных идей для печенья, которые вы точно захотите попробовать. Я, құрметті көрермендер, тәтті шайға кәмпит, торт, немесе печенье керек. Ал печеньенің рецептісін білгілеріңіз келсе, біздің келесі айдарымызда тамақ. Мінекей қонақпен сұхбат айдары да келіп жетті. Бүгінгі біздің студиямыздың қонағы ақын, жас ақындар мектебінің ұстазы, Нұр Отан партиясының қоғамдық қабылдау бөлімінің меңгерушісі Гаухар Шайхиниязова. Гаухар ханым, қайырлы таң, армысыз? Біздің шақыртуымызды қабыл алып келгеніңізге көп-көп рахмет. Айтыстағыда ең алдымен өз-өзіңізді таныстыруды бастасаңыз. Мен енді жаңа өзіңіз айтып өткендей, аты жөнім Гаухар Жәрдемқызы. 1987 жылы Батыс Қазақстан облысы Теректау ауданы Подстепный деген ауылда дүниеге келдім. Сол жерде орта мектепті бітіріп, содан кейін осы Орал қаласында жоғарғы оқу орнын Батыс Қазақстан инженер-гуманитарлық университетін қазақ тілі әдебиеті мамандығы бойынша бітіріп шықтым. Ал ақындық қабілетіңізді алғаш кім байқады? Және неше жасыңыздан бастап өлең шығара бастадыңыз? Ең бірінші, өлеңге әркімнің де бар таласы деп Абай айтқандай, әрине ол қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімі. Ол кезде біздерге тапсырма беретін, үй тапсырмасын. Сондай тапсырмалардың бірінен шабытым оянып, ұмытпасам, 6-шы сыныпта оқып жүрген кезім шығар. Сол кезде ең алғашқы өлең шумақтары жазылып шықты. А про что эти были строчки? Ол жерде ең бірінші Наурыз мерекесі, ұлыстың ұлы күніне арналған, сол тақырыпқа жазылған ең алғашқы өлең жолдары. А у вас были в жизни такие периоды, вот полностью лишённые творчества? Иә, ондай кездер болды. Өйткені себебі жас ақындар мектебінде дәріс алып, одан кейін тұрмысқа шығып, балалы болғаннан кейін кішкене тұрмыстың жаңа тіршілікке байланысты кейде қалам алмай мүлдем қойып кеткен кездерім де болды. Одан кейін қанша мен оны қойып кетсем де, қаламды тастап кетсем де, бәрібір өлең мені іздеп келді. Шығармашылық дағдарыс дейді. Дағдарыс болды. Дағдарыс, ол барлық шығармашылық адамдарда дағдарыс болады деп ойлаймын. А как вас находит вот это вдохновение? Енді әртүрлі шабыт деген жалпы адамның көңіл күйі ғой, көңіл күйден, табиғаттан, белгілі бір болған жайттерден,
шапталамыз. Судан жағдай, туындылар, өлеңдер шығады. А в основном вы про что пишете? Ваш жанр какой? Көбіне мен енді лирика бағытында өлеңдерім, сезім, махаббат тақырыбында. Сонымен қатар, әрине бар ішінде қоғамдық жағдайларға да, қоғамдық саяси жағдайларға да байланысты жазылған өлеңдер де бар. Қазір біздің студиямызға бір өлеңіңізді алып келген боларсыз, сонда оқып жіберсеңіз. Иә, біздің жаңа өздеріңіз айтып өткендей, мен Нұр Отан партиясының Батыс Қазақстан облыстық филиалының қоғамдық қабылдауында қызмет жасаймын. Сол менің қызмет орным. Ол жерде көптеген тағдырлар адамдардың деген, жүздеген тағдырлар алдымыздан келіп өтеді. Сондай бір сәтте ерекше бір үлкен апамыз келіп, өзінің жағдайын баяндағаннан кейін жазылған өлең болатын, «Жылама, апа» деп аталады. Оқып берейін. «Жылама, апа, бәрі де жақсы болады. Құралған ақ пен қарадан өмір жолағы, құндақта қалған немерең өсіп бойжетті, ертең ақ аулаң шаттыққа думан толады. Жылама, апа, қызыңа қорған панасың, бір өзің ғана жұбаныш және жанашыр, бауырға басып, қызғыш тайын қорғыдың, сағынған кезде әкемен асыл анасын. Жылама, апа, тигізбей желге баптадың, жылдардан қалған шерді айтып бір сәт ақтардың, бетіңе түскен әжімдеріңде тұранық, өмірдің мынау дауылы менен соқпағы. Жылама, апа, анығы біреу, тәңірден ешкім озбасы, болады тағдыр маңдайға жазған қозғаушы, балапан жүрек қияға қақсын қанатын, жанардың жусын, қуаныштың ғана көз жасы. Бұл жазбан болсын бір жанның ғана тағдыры, пенденің әрбір басына түскен бар мұңы, төңкеріп бәрін тастамасақ та тілейік, күлімдеп атсын әр үйге шуақ таң нұры. Ал сіздің өлеңдеріңізді қайдан табу болады? Арнайы жинақ бар ма, әлде сайттан ба? Жоқ, арнайы жинақ шығарған жоқпын әлі. Бірақ та мен әлеуметтік желіде парақшаларым бар. Мен ол жерге Инстаграмда, Фейсбук аккаунттарымда өзімнің жеке өз өлеңдерімді жариялап тұрамын. О сборнике вы раздумываете? Енді ол әрине қол ұшын беріп, жаңағыдай неге шығармайсыз деп ұсыныс тастап жүргенде адамдар бар. Бірақ та өзім әлі жинақталып жатырмын. Енді алдағы уақытта мүмкін шығатын шығар деп ойлаймын. Жоспарда бар, иә? Жоспарда бар. Сіз сонымен қатар жас ақындар мектебінде дәріс бересіз. Иә. Иә. Ал балалардың қазіргі таңда поэзияға деген қызығушылығы қандай? Мен Орал қалалық мектептен тыс жұмыс орталығында Ақберен жас ақындар мектебінде ұстаздық етемін. Ол жерде біздер жас ақындарды қала мектептеріндегі өлеңге жаңа икемі бар, өзінің бағыты бар, талпынысы бар балаларды сол жерде тәрбиелейміз. Ол Ақберен жас ақындар мектебіне кезінде өзімде жаңадай тілеп ұшқанмын сол жерден. Сол жерден Талап Таймасұлы деген біздің ақын ағамыз бар. Сол ағайдан дәріс алып сол жерден шыққаннан кейін бүгінде сол Талап Таймасұлының мен бірге шәкірттерді баулып жатырмыз поэзияға. Енді балалардың талпынысы өте жақсы. Ол жерден білім алып шыққан оқушыларымыз бүгінгі таңда алды үлкен республикалық деңгейдегі редакцияларда. Сонымен қатар біздің оқушыларымыздың жаңағы жыр жинақтары шығып, сонымен қатар олардың мерзімді баспасөз беттерінде үнемі жинақтар шығып отырады. Сол себептен де біздің оқушыларымыз енді ондай көп емес оқушы саны, бірақ та бар оқушылардың талпыныстары өте керемет, қуантады. Олар жаңашылдыққа үнемі ізденеді. Басқа ақындар өздерінің деңгейіндегі, басқа облыстағы ақындар, басқа қалалардағы жаңағы жас оқушы ақындар қалай жазып жатыр деген бағытта олар үнемі ізденеді. Қазір енді ақпаратқа мүмкіндік өте көп, қолжетімді, сол себептен де ешқандай қиындық тудырмайды. Білемін, оқимын, талпынамын деген балаға барлық мүмкіндік бар. Сол себептен де біздің ақындарымызда, жас ақындарымыз, балаларымыз біздің жақсы нәтиже көрсетіп жүр.
Вот раньше поэты и писатели писали о тех непростых временах, в которых они жили. А что волнует сейчас нынешнее поколение? Вот о чем пишут современные поэты? Енді бүгінгі таңда қазіргі әдебиеттеміз біздер, қазіргі жас ақындар, енді жаңа сіз айтып отырсыз, ол кезде де олар өздерінің заманының сол уақытты жазды. Ал бүгінгі жас ақындар бүгінгі заманды, бүгінгі күнді, бүгінгі біздің әр атқан таңымыздың тіршілігімізді, сонымен қатар енді поэзия ол тек қана бір бағыттан тұрмайды, өздеріңіз білесіздер, ол бірнеше жаңа жанрларға бөлінеді. Сол себептен де ол қалай дегенде де бүгінгі әр дәуірдің өзінің жаңағы ақынның, өзінің жаңа шығармашылық тұлғаның өзінің айтары сол дәуірмен үндес болып келеді. Сол себептен де бүгінгі ақындарда олар да бүгінгі күннің өте өзекті мәселелерін, қоғамды толғандыратын мәселелерді жазып жүр. Сол себептен де жаңағы ақындар, жалпы өнер адамдарды, халықты, ұлтты тәрбиелейді дейтін болса, бұл жерде біздің ақындарымыздың да қосып отырған үлесі өте зор деп ойлаймыз. Өйткені олар кітап, өлең, қандай да бір поэзиялық, прозалық шығарма, ол тәрбиелеуші құрал. Ұлтты, ұрпақты тәрбиелейтін құрал. Сол себептен де осы олардың шығармаларымен артымыздағы ұрпақ бағыт алады. Яғни кітап оқитын ұрпақ. Сол себептен де бүгінгі ақындардың, олардың жазарлары әлі көп, әлі де беретіндері көп деп ойлаймын. Кітап демекші, бір қазақта бір керемет мақал бар, кітап білім бұлағы, білім өмір шарағы дейді. Қазір аға буын өкілдері айтады, қазір жастар, балалар кітап оқымайды, қазір оқырман мен қаламгер арасындағы байланыс әлсіреп жатыр дейді. Сіз осы турасында не айтасыз? Енді бұл турасында жалпы бұл сөздің өзінің шындығы бар. Шындығы бар, өйткен себебі қазір біздерде жаңа технологияның дамыған сайын өздеріңіз білесіздерді, барлық жағдай, шығармалардың барлығы қазір электронды нұсқаға, цифрлық заманға байланысты, оның барлығы электронды нұсқаға ауысқаннан кейін кітап алып жүріп оқитын адамды көру аз деп айтады. Десе де бүгінгі таңда кітап дүкендеріне бара қалсаңыз, кітап іздеп жүріп оқып жүрген жастарды көресіз. Кітап, соған қарағанда кітап дүкендері бос болмайды. Үнемі жаңағыдай жастар кіріп, кітап алып, іздеп, авторларды іздеп оқып жүреді. Сол себептен де бұл бүгінгі таңда кітап оқу ол сәнге айналып келе жатыр деп айтсам болады. Өйткен себебі бір-біріне жаңағыдай эстафета жолдап жатқан, челлендж жолдап жатқан жастарды көргенде шынымен де кітап оқу ол бүгінгі тренд дейміз ғой, бүгінгі сәнге айналып отыр деп айтуыма болады. Ал енді сіздің ақындықтан гөрі қызметіңізге көшсек, Нұр Отан партиясында қабылдау бөлімінің меңгерушісіз, иә? Сіз халықтың мұң мұқтажын тыңдайсыз. Оларға қаншалықты көмек қолын созуға тырысасыз? Енді Нұр Отан партиясының Батыс Қазақстан облыстық филиалының қоғамдық қабылдау бөлмесінде қызмет етіп жатырмын. Бұл жерде енді барлық деңгейдегі Нұр Отандық мәслихат депутаттары, сонымен қатар облыстық филиал төрағасы, яғни облыс әкімі Ғали Нәжімеденұлы Есқалиевтің өзі, сонымен қатар барлық мемлекеттік органның басшылары келіп қабылдау жасайды. Белгілі бекітілген кестеге сәйкес. Бұл жерде енді мыңдаған адам біздің табалдырығымызды аттайды, қоғамдық қабылдау бөлмесіне әр түрлі сұрақпен келіп жатады. Енді келушілердің жаңағыдай біздер анализін, сараптамасын жасаймыз өтініштердің. Ол жердегі өтініштерді сараптама жасағанда 40%-ға жуығы оң шешімін тауып отырады. Енді бірден шешімін таппайтын мәселелер бар, уақыт алатын мәселелер болады. Сол себептен де түсінік берілетін, заң аясында түсінік берілетін мәселелер болады. Сол жерде жаңа қоғамдық қабылдауына келген азаматтар барлығы дерлік өздерінің толғандырған сұрақтарына толық жауаптарын алып кетеді. Енді ол жерде түрлі сұрақтар, тұрғын үй мәселесі бойынша, жұмыспен қамту мәселесі бойынша сұрақтар жаңағыдай алдыңғы орындарда бүгінгі күні тұр. Сол себептен де енді тұрғын үй барлығына белгілі, тұрғын үй мәселесі ол тек қана заңның аясында кезекпен ғана беріледі. Сол себептен де біздер бұл ретте нұротандықтар
барлығымыз бірлесе, бірге жаңағыдай азаматтардың, тұрғындардың әр өтінішін жерге қалдырмаймыз. Әр қайсына жауап беріледі, уақытыменен қаралады. Енді өздеріңізге белгілі, біздер қазір карантиндік режимде онлайн жұмыс жасаймыз. Сол себептен де біздер тұрғындарға осы мына індет басталғалы біз біргеміз акциясы аясында да үлкен жаңалық қолдау білдірдік. Ол барлық бұқаралық ақпарат құралдарында жарияланды. Онлайн түрде де, WhatsApp пен де біздер жаңа азаматтардың өтініштерін қабылдап, барлығы уақытында жауаптарын алып отыр. Гауһар ханым, өкінішке орай бізге берілген уақыт өз мәресіне келіп жетті. Сұхбатымыздың соңында көрермендерге таңғы тілегіңіз болса. Енді құрметті телекөрермендер, баршаңызға енді әр арайлы таң тек қана отбасыларыңызға қуанышын, шаттығын, берекесімен бірлігін ғана ала келсін деген тілегімді жолдаймын. Еліміз аман болсын, жұртымыз тыныш болсын. Сәлдегүлді бір жыл баптап, 20 күн сүйесің. Бұл Қытай нақылы. Я, расымен де маусым айында Сәлдегүлдің маусымы ашылады. Да, пионы являются символом Китая. Их также называют императорскими цветами. Потрясающие насыщенные или нежные пастельные цвета, необузданные бутоны, тонкий пьянеющий аромат. Уже не одну сотню лет пионы вызывают только восхищение. Алина, сенің қызықты деректер айтқанына қарағанда, Сәлдегүл сенің сүйікті гүліңнің бірі ғой, одним из является. Вашему вниманию представлены пионы. Родина этих цветов – Восток, Китай, Япония и Монголия. Пионы считаются одними из самых древних цветов в мире. В Китае пионами украшали императорские сады еще в V веке нашей эры. Интересно, что простому народу не разрешалось выращивать пионы. Во-первых, эти цветы были очень дорогими, а во-вторых, пион считался императорским цветком. До сих пор пион считается символом богатства и знатности. Считается, что слово пион происходит от пайонос, с греческого лечебный, целительный. Пионы светлых оттенков, белые, кремовые, нежно-розовые, обычно дарят на годовщину или помолвку. Букеты из светлых пионов уместно дарить молодым девушкам. Пионы цвета фукси и вишневые пионы подойдут на юбилей старшим родственникам или любимой учительнице на день знаний. А букеты из бордовых пионов можно подарить коллеге или начальнице на день рождения. Вот и все. Данное нам время подошло к концу. С вами была утренняя программа «Арай Алтан» на телеканале ТДК-42. Желаю всем доброго утра и отличного дня. Я, құрметті көрермендер, осымен «Арай Алтан» бағдарламасы өз мәресіне келіп жетті. Сіздермен ертеңгі эфирде кездесетін боламыз. Күндеріңізге тек қана сәттілік.